Саламатсыздар ма, құрметті отандастар. Өздеріңізге мәлім, Қазақстандағы жалғыз оппозициялық ұйым Қазақстан демократиялық таңдауы қозғалысының көшбасшысы Мұхтар Әблязов Қазақстандағы әр региондағы, әр қалалардағы, ячейкадағы ұйымдасқан белсенділермен, біздің жақтаушылармен ақылдасып сөйлесе отырып, 1 мамыр күні митинг жариялаған болады. Мен есімім Заманбек Тілеулей, Қазақстан демократиялық таңдауы қозғалысының штаб координаторы боламын. Мен жайғасып дұрыстап отырып алайын, қысқаша осы митинг жайлы айтсам ба деп едім. Оған дейін сіздер лайк басып, комментарий қалдырып, өздеріңіздің достарыңызбен бөлісіңіздер. Ол не үшін маңызды? Өздеріңіз білетіндей, біздің каналдарды мына Назарбаевтың құрған жемқор билігі банға жіберіп, теневой бан дейді деп жатады. Сол теневой банға жібергендіктен ол өте маңызды нәрсе. Ендеше кеттік. Митинг дегеніміз не өз? Митинг ол саяси және өмірдегі басқа да өзекті мәселелерді шешу үшін қарсылықты немесе бірлікті көрсететін талаптарды орындату мақсатындағы жиналыс. Бір сөзбен айтқанда, билік пен халық арасындағы диалог. Бірақ біз білеміз, Қазақстанда билік пен халық арасында ешқандай диалог мүмкін емес. Себебі билік басында отырғандар халықтың жағдайының төмен болуына, әл-ауқатының төмен болуына, бір сөзбен халықтың жанайқайына түкіргендері бар. Неге деп ойлайсыздар? Себебі біздің Қазақстанда биліктің барлығы тек қана диктатор Назарбаевтың қолында. Ал қалған билік басындағылар сол Назарбаевтың жендеттері. Бір сөзбен айтқанда, наместники Назарбаев. Биліктің Назарбаевтың қолында екенін біле тұра, еліміздегі әділетсіздіктердің, халқымыздың жағдайының төмен екенін біле тұра, көптеген қазақстандықтар митингке шығуға қорқады. Енді әрине, ол қорқыныштың өзінің бір себептері бар шығар. Біреулер айтады, семьямыз бар, жұмыстан қудалайды, кредит жаба алмай қаламыз и так далее деген көптеген жағдайларды айтып жатады. Бірақ егер өздеріңіз ойланып қарасаңыздар, сіздердің бала-шағаларыңыздың жақсы өмір сүруі үшін жақсы медицина, сапалы білім условия керек, бір сөзбен айтқанда. Ертең олар оқуды бітіріп шыққаннан кейін жұмыс орындарына жұмысқа тұру керек болады. Өздеріңіз білетіндей қаншама жастарымыз жұмыссыз, диплом алып, дипломдары сандықта жатқанын білеміз. Ендігіде сол жастардың айтатын әңгімелері, еліміздегі жағдай қиын болып кетті, өмір сүру қиын болып кетті, бағалар қымбаттап кетті дегендей көптеген әңгімелерді жай ғана айту үстінде. Құрметті достар, жай ғана айта бергеннен, проблемаларды жай ғана көтере бергеннен ештеңе өзгермейді. Тек митинг. Митингіге шығу арқылы ғана біз өзіміздің талаптарымызды қойып, өзіміздің талаптарымызды орындата аламыз. Егер бірігіп Қазақстанның әр қалаларынан 10,000-ден 100,000-ден халық шығатын болса, бұл билік біздің айтқан талаптардың барлығын орындайды. Әлбетте. 1 мамыр күні болатын митингідегі біздің басты талаптарымыз. Біріншісі ол саяси тұтқындарға бостандық. Одан кейін Европарламент резолюциясы орындалсын. 3-ден мәжбүрлі вакцинацияға жол жоқ. 4 лозунгымыз Қазақстандағы бағаның өсуі Назарбаевтың кінәсі. Осы лозунгілерді жаңағы біз плакаттар жарияладық, сол плакаттарды шығарып, немесе өздеріңіз қолдарыңыздан картондарға, және де басқа да қағаздарға, А4 қағазға, А5 қағаздарға осы талаптарды, лозунгілерді жазып шығуларыңызды сұраймын. Көптеген адамдардың айтатыны, егер мен митингке шықсам, штраф салады, тағысын тағы дегенде әңгімелері, оны бөлек айтамын. Бір сөзбен айтқанда, Қазақстандағы көптеген жастар, кісілер, Қазақстандағы көптеген халық митингке шығатын болсақ, бізге штраф салады, жұмысымыздан шығарады, немесе 10-15 суткаға жабады деген қорқынышпен шыға алмауы мүмкін. Егер штраф жағынан қорқатын болсаңыздар, қазір правозащитниктер штраф жабу жағын, штрафты төлеу жағын барлығын көмектесіп жатыр, сбор жариялап жатыр. Ал қамау дегенге келетін болсақ, 10-15 сутка отырып шыққан белсенділеріміз қаншама ешқандай қорқыныштың жоқ екенін, барлығы тек қана өзінің жарқын болашағы үшін екенін түсініп шыққан адамдар ондай қамаудан да басқадан да қорықпайды.
Сондықтан да құрметті қазақстандықтар, біздің еліміздің тұрмыс-тіршілігінің жағдайының барлығы жақсы болуы тек қана біздің қолымызда. Тәжірибе көрсеткендегідей, біз митингі жариялағаннан кейін билік басындағылар сол митинг болатын орындарды алдын ала жауып, тосқауыл қойып, жаңағы санитарный врачтың қолымен карантинді өздерінің саяси жағдайын ғана жасау үшін карантинді тобылай-тобылай ұрмалап отырады. Енді мына жемқор биліктің сондай кедергілерді, тосқауылдарды қоятынын білгендіктен біз әрекетіміз келесі болмақ. Митингіге келген кезде уақытылы қолдарыңызға плакаттарыңызды, микрофондарыңызды алып, ұйымдасып, достарыңызбен, таныстарыңызбен, сенімді жақын адамдарыңызбен келіп, топ-топ болу жүру өте маңызды. Және де уақытылы сағат бір болды ма, четко инструкция бойынша қимылдауымыз керек. Инструкцияда не айтылған? Митингіні уақытылы бастауымыз керек. Уақытылы шеру өткізуіміз керек. Барлығын уақытылы жасап, ұйымдасып, бірігіп, масса болып шығатын болсақ, бұл биліктің қойылған тосқауылдары ешқандай кедергі болмайды. Естеріңізде болар, 2019 жылдары Субатаж және де басқа да митингілерді ұйымдастырған кезде Қазақстанның әр қалаларынан көп деген азаматтық белсенділер шығып, сол ерген халықты ұйымдастыра алды. Соның бірі мысалы Алматы қаласында Субатажға қатысып, барабанщик революция атағын алған Қайрат Қылышевті жақсы танитын боларсыздар. Сол Арбатқа өзінің барабанын алып шығып, барабанды алып, артынан халықты ертіп, активисті, не экстремисті деген лозунгымен жүрген болады. Тура солай осы митингіге де егер барабандарыңыз болса, барабандарыңыз және де басқа да музыкальный инструменттерді алып келулеріңізді сұраймыз. Ол өте маңызды. Көк шарларыңызды, флажоктарыңызды, жаңағы қоятын талаптарыңыздың барлығын жазып алыңыздар. Жаңағы Белоруссия мен Россиядағы болып жатқан митингілерді көріп, барлығымыз сол жерден опыт алсақ та болады. Қарасаңыздар, жай ғана картонға неше түрлі лозунгтарды жазып, керемет-керемет креативный идеяларын жазып, өте жақсы митинг ұйымдастыра алуда. Біздің де қолымыздан ондай митинг ұйымдастыру келеді. Сондықтан митингіге барлығымыз атсалысайық, дайындалайық. Тағы да өте айта кететін маңызды жайт, сол митингіге шыққан кезде көптеген халықты автозакке салып, жаңағы жергілікті РУВД-ді сол райондағы РУВД-ларға апарады. Ендігіде сол Қазақстан билігінің жасап жатқан жаңағы запыттың алдында көз жасап жатқан имитациясын барлығымыз білеміз. Ой, Қазақстанда демократия, халық жақсы тұрады, ешқандай қудалау болып жатқан жоқ, саяси тұтқындар жоқ деген өтіріктерін айтып жатыр. Сол өтіріктерінің барлығын разоблачать ету үшін біз келесі жағдайды жасауымыз керек. Егер сіздерді митингіден алып кетіп, жаңағы заңбұзушылықтар жасап жатқан жағдайда, сол заңбұзушылықтардың барлығын телефонға түсіріп, жария ету өте маңызды. Және де митингіге барған кезде РУВД-ға алып кеткен жағдайда, сіздер сол РУВД-да басқа да митингіге шыққан белсенділермен және де митингіге шықпаған адамдармен жолығасыздар. Сол адамдармен сөйлесіп, ол адамдар өздерінің данныйларын правозащитниктерге беру өте маңызды. Себебі ол правозащитниктер ертең Европарламенттің алдында Қазақстанның жасап жатқан өтірігінің барлығын әшкерлейді. Ол өте маңызды.